Армысыздар, құрметті көрермендер! ЖМБ арнасында жаңалықтар топтамасы. Студияда сіздермен Салтанат Далбина. Ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Әуезов мектебінде ақпанның 3-і мен 14-і аралығында жаратылыстану математика апталығы өтпек. Апталық әрі танымды, әрі қызықты болмақ. Бұл апталық тек сандар мен формулалар әлемі ғана емес, ғылым мен жаңалықтар тоғысқан орны. Жаратылыстану мен математика – өміріміздің ажырамас бөлігі, технология мен дамудың негізі. Ал апталық мақсаты – осы қызықты әлемге жетелеу. Осы апта бойы тамашалайтындарыңыз: ғылыми тәжірибелер мен эксперименттер, логикалық ойындар мен математикалық сайыстар. Ал енді Әсел Жұмабековнамен бірге қоғамдық саяси ашық алаң бағдарламасын тамашалаңыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар.